іріктеу турнирінде Бейбіт Стыбаевпен осы діккен болатын. Енді салмақтында ерекшелік бар, өздеріңіз көріп отырсыздар. Ал енді сәттілік тілейміз жігіттерге. Сонымен басталды. Жағаңды ұстатпа, Жақып Мырза. Қиын болады саған. Иә, тура осылай. Ал енді Бейбіттен тіпті өзім күресіп отырғандай. Бейбіттің осы әдісі қалай дегенде де қарсыласына еш мүмкіндік бермейді. Оны мойындауымыз керек қой шындығында. Сондықтан жаңа қолдың тигенін қолының қысқалығынан көрме, Жақып Мырза. Қарсыластар аңдысып жатыр. Қарсыластар Бейбіт сабырлы. Ал Дәулетханның бұл жүрісі өте дұрыс. Өйткені қолдаяққа тұрмау керек. Қолдаяққа бір сәл сая бір тапты бітті. Бейбіт оны күтірлетіп шайнап тастауға бар ғой. Иә. Ой, жақсы, жақсы. Ай, ай, ай. Ой, десе жақта жеңісті ол қалай? Дүгіпай. Дүгіпай. Қасыма. Сол жақ қабырғасы сияқты. Әй, жартылай жеңіс берсе де болатын ұпай екен негізі. Бүгіпай деді, бүгіпай десті. Саннан тепкілеп жүріп әйтеуір. Иә. Дәргерге жүгіндіріп еді. Қайтпайды Дәулет. Қайтпайды Дәулетхан. Дәулетхан енді өздеріңіз білесіздер, 2014 жылы осы Евразия барысы бәсекесінде қатысып жарақат алып, бір жылға жуық осы жарақатын емдеді. Жарақатын емдеді. Жарақатын емдеді, жаман емес, бірақ енді бәрібір де Бейбіттің тәжірибесі бұл жерде байқалып тұр ғой, енді оны жасыратын жоқ. Дәулетхан Жақып өзіне 10 келі салмақ қосса да Бейбітке бұйым болмай тұр ғой. Иә. Қалай дегенде, бойдың сәл қысқалығы бар. Сәл демей қойшы, біраз қысқа ғой. Иә. Қысқалығы бар, күштің кемдігі бар. Сондықтан қолдаяққа тұрмай жүріп күресу керек бұл жерде. Кәдімгідей қарсыласты шаршатуға тырысу керек. Дәулетхан, ал Бейбіт болса өзінің стилінен айыр емес, аңысын аңдып жүр. Енді осындай бір сәтті көрген кезімізде бір мысал келтіріп кетуіміз керек. Есей Мырза, өзіңіз білес, енді 3-1 Жамбыл облысының палуаны осындай жартылай финалда күресіп себебі бар шығар. Себебі жастарға, осы күреспен айналысатын азаматтарға бір күш береді ғой. Маған осы арман... Ай! Қалай болды? Арман Төлегенұлының маған осы қазақ күресі әлеуметтік лифт болу керек деген сөз қатылмайды. Яғни, бала осы күреспен айналысып, белгілі бір кезең жас барысынан өтіп, одан Қазақстан барысы, одан Евразия, одан әлем барысына қатысу арқылы, белгілі жағдайда өзінің тіршілігін түсіп алуына мүмкіндік бар ғой. Иә. Иә. Біз жаңа жас, мысалы, Еламанның жеңісіне біз неге қуандық, Айболдың жеңісіне неге қуанып отырмыз мысалы, Құлтар Нұрымды айтып отырмыз мысалы, оның бәрі жас болса, жас барысынан өзі шыққан балуандар. Дәулетхан да солардың ар жақ бер жағы былайша айтқан кезде. Сөзіңіздің жаны бар. Расында әлеуметтік лифт барлық палуандарға зор мүмкіндік береді. Бейбіттік істеп жатқан жоқ. Бейбіттік істеп жатқан жоқ. Дәулетхан тағы да белсене керек. Қарсыласын. Ай, ай, ай. Көріңіз бе, жамбас қалдырма. Жамбас қалуына бірақ қол бармайды. Өйткені Бейбіт жібермей тұр. Бейбіт жібермей тұр. Енді Бейбіт өзінің дегенін істеткізетін сияқты мына жерде. Көрейік, күтейік, күтейік, күтейік. Керісінше. Дәкелдің пікірі керісінше. Бұл жерде күреспен жүрген Дәулетхан емес. Сондықтан Бейбіт есені көтейіз. Күресу керектігін. Екі бүгіпайы қазір Бейбіттің еншісінде. Мінекей белбеуден мықтап ұстады. Мүмкін естілмей отырған шығар, бірақ олар жаңағы Дәулетханға ескерту берілген дұрыс емес деп есептейді. 57 секунд қалды. Залдың бір жағы Бейбіт Стыбаев десе, бір жағы Дәулетхан Жақып деп
Колдап. Мен құлақ түбінен дәл отқанда енді біз қана естіп жатыр. Керемет. Қолдауларын аяп жатқан жоқ. Дәл отқан жұртқа ұнап отыр шын керек. Ал енді, енді қалай болады? Дейбіт өз-өз болып бір жасап еді. Бүгінгі белдесуде ол да іске аспады. Бірақ екі бүгіп айы бар. 20 секунд қалды. Енді лақтырай. Ай-ай-ай, жоқ. Асылап отыр бұл. Келесі, ай, осы жерде күшеттеді. Қолын қаусырып үлгергенде бейбіттің де. Шаңын аспанға тататындай мүмкіндік болып еді. Міне, қол жетті, ай, күш. Қолдың қысқалығы екен ғой бұл жерде. Қолдың қысқалығы дегенде бейнелі түрде де пайдаланған. Бейбіт бір күшін сақтап жүрген сияқты. Аса бір. Бағана беру керек еді ескертуді. Кештеу болды. Сонымен екі бүгіп ай, бір жамбас ұпайына қарсы. Ешің істей алмайды. Соңғы секунд, соңғы екі секунд, бір секунд. Тоқта. Бұл әтіншілігі Қазақстан барысының финалисі. Дәлетхан. Осылайша қола жүлдеге қарасуға. Қола жақсы. Жеңілсе де абыроймен жеңілген дос болған шығар. Жартылай финалдың екінші белдесуі. Міне осы бір сәтте күш жетпеді ай, күш жетпеді деп Дәлетханға айтып сен қарсыласты. Ағана көндіргені көндіргені, бірақ